Яқырып кетіп қалды. Ауасты. Мына соткам не істеп тастады? Яқырып тастады ғой соткамды. Шағынды соткам менің. Мынандай зат көрініп отыр тікенде. Шағып тастады. Осыда жылап отырмын мен. Осы адаммен дос болмаймын мен. Лайктарың басып, маған ақша тауып беріңдерші. Көкті төлей жіберіңдерші. Телефон соткамды алайын. Осы жасып ақ кетті. Қарашы, не істеп тастады? Не соткам не істеп тастады? Осы шыңғырып тұр. Ақыры қатып кетті. Подъезде яқып тастадым ғой. Подъезде яқырып. Соткам осындай болып дауысы. Сен түсірейін деп едім. Осындай болып алдым соткамды. Қалай түсті? Айтқым келмей тұр осы. Кетіріп тастадым. Қарашы, мына жерде дым көрінбейді да. Мына жер көрініп тұр ғой. Де ойнап айтамын. Сендіп қалдыңдар ма? Ол сурет. Сурет ол. Ани мынандай. Мынандай сурет, қара. Әкең тұр. Әне, ол мынандай сурет. Әне, осындай сурет ол, осындай сурет. Шошып кеттіңдер ма? Осындай ақша тауып беріңдер дегенде шошып кеттіңдер. Шошып кеттіңдер, шығасыңдар. Осы зат, осы заттан пранк. Ағам кесіп пранк істейміз. Кеспеймін, ондай зат жоқ. Достар, осындай зат ол үйінде, осындай, осындай. Достар, осындай ақша жинап беріңдер. Мен осы ақша жинап беріңдерші. Давай, жинаңдар осы ақшаны.